тобы қазір есепті айырмасы қысқартуға болатын. Қазір гол! Ника Квеквескири! Осылайша тобыл командасы екінші таймның басында бірден есеп айырмасын қысқартты. Міне тобыл футболшылары ойынға қайта оралғандай, енді тобыл қазір екінші таймда толығымен алған қамтылатын болады. Бұл жерде Қайсардың қорғаушылары бірнеше рет қателескенді. Міне Азат Нұрғалиевтің әуелете берген доп. Бұл жерде Байжанов пен Граф өте сәтсіз ойнады. Ал Квеквескири болса осылай бос тұрған қақпаны тура көздеді. Пердичуктың тепкен добын Гурман қайтарған, алайда Григоренко де сол маңға құлап қалған еді. Сол себепті бос тұрған қақпаны Ника Квеквескири көздеді. Тура міне осылайша грузиялық